Ажар мектепке жаяу, ал қайтарда автобуспен жүрсе, ол барлық жолына 1 сағат 30 минут уақыт жұмсайды. Егер ол екі жағына да автобуспен жүрсе, онда барлық жолына 30 минут уақыт кетеді. Ал мектепке де, мектептен де жаяу жүрсе, Ажар қанша уақыт жұмсайды? Ажардың барып келу уақытын есептейтін болсақ, автобуспен 30 минутты біз екіге бөлеміз. Онда ол 15 минут болады. Барлық жолдан біз азайтып тастаймыз. 1 сағат 30 минуттан азайтамыз 15 минутта. Ондай болса, 1 сағат 15 минут болды. Ал енді бізде барып келу жолын табатын болсақ, 1 сағат 15 минутты көбейтеміз екіге. Онда 2 сағат 30 минут. Пойыз А және В қалаларының арасынан 10 сағатта жүріп өтеді. Егер пойыздың жылдамдығын 10 км сағатқа артырса, онда бұл аралықты 8 сағатта жүріп өтеді. Пойыздың жылдамдығы мен А және В қалаларының арақашықтығын табыңдар.